Иңізге игілік балы телеқараушылар, эфирде қарашай шыркештерді радиокомпаниядың ноғай бөлігі студияда Фарида Сетахметова соңы хабарларды береміз. Қарашай шыркеш республикада адетте язлық ярмалықлар оздылар. Республикамыздың ноғай районында юртымызда бірінші балалар үшін художестволы фильм соғылады. Икон халық орта мектептің оқушылары ем оқтушылары бір кесек заманға еркін халық ауының мектебіне көшкіндір. Қарашай шыркеш республикада адетте язлық ярмалықлар оздылар. Онда республикамыздың ем қоңсы йұртлардың ауыл хозяйства ем промышленность предприятиелер, байыр епшілері қатынастылар. Елғанлардың айтуынша, елда да ярмалықтың бағалары 20-ға, бірерде 30%-ке де ұшсыз боладылар. Ертеңгіден алып белгіленген майданға республикамыздың епшілері тартылып басыладылар. Ярмалықта әдетінше ауыл хозяйства продукциясы, ет, сүт, май, емісілер, ясылшалар, балықлардың түрлері енді тағы да көп затлар сатуға шығарылған еділер. Әр заманда да келеміз ярмаркаға, қыстықына да, яздықына да. Әр заманда да көтер затта бар. Ізліп кегерімді тауып алып кетемін. Ярайды. Рекламировать этимен подружкаларыма да келіңіз, баряңыз деп айтамын. Ару. Бағасы де ару, ярмаска да ару, продуктылар да ару. Әр заманда да ялғыз да келмеймін. Семьямды алып келемін, қызымды, күйеуімді алып келемін. Әр кімді өзіне керегін сайлап-сайлап алып кетеміз. Түн өнілерді Түрксой деп аталған түрк түрлі халқылар ара ямағатшылықтың башысы ауыстырылды. Көп елар бер бетін бұл ямағатшылықты белгілі маданият емсанесат әрекетшісі Дүйсен Қасейінов башылаған. Бұл әдемнің ярдамыман соңғы еларда ноғай халқының маданиятында, саниятында, әдәбиятында Түркиеде ұйғынланған бек мәнелі ісілер болдылар. Бізім белгілі язушыларымыз Кадриядың, Рамазан Кереитовтың, Иса Капаевтың кітаплері түрк ем ноғай тілдеріне латин графикасына көшіріліп шықтылар. Айтулы ноғай шайыр Кадриядың атыман Ялова қаласында орамат алды. Ем түнеуінлерді онда шайырдың бюсті салынды. Біз Саулай ноғай халқының атынан Дүйсен Құрабай ұлы Касейновқа разылығымызды білдіреміз. Оға ұзақ өмір емден саулық ерайымыз. Түрксой ямағатшылықтың яңы башысы, белгілі қырғыз язушы ем драматург Султан Раев. Соңғы еларда ол Қырғызстанның маданият ем туризм бойынша министерствасын башылаған. Султан Раев көплеген халқылар ара барғылардың иесі, оның асарлары көп тілдерге көшірілгендер. Россияда яшайтын түрк тілді халқылармен Түрксой ямағатшылығы тар байланысларды тұтады. Қырғыз халқыман ноғай халқының тілдері бек юқ. Қарашай ем балқылар халқылары Қырғызстанда 14 жыл сүргінде болғандар. Балқар театры бірнеше жыл артта өзінің сақтасында Султан Раевтың пьесасын салған. Түн өнілерді Султан Раев біздің халқыларға өз алғыслау сөздерін берген. Түрксой еларалық ұйымы мадани интеграция, мадани жақындашу, маданият арқылы елдердің ортасында рухани көпірені түзу бойынша, сондай эле жалпы түрк дүйнөсүн маданият арқылы біріктіруге, маданият арқылы башын коштурууга багытталган кадыр бартуу эларалык уюм. Бул уюмдун түзүлгөнүнө быйыл 29 жыл болду. Негизинен бул уюмда Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан, Турция, Өзбекстан, Түркменистан өлкөлөрү ушул уюмга кирген. Ошондой эле Россия Федерациясынын дагы Татарстан, Башкортостан, Якутия, Хакасия, ошондой эле Кавказдагы биздин жашаган бир тууган кумуктар, ноойлор, кабардиндер, балкарлар, ушул биздин туугандарыбыз, түрк тилди туугандарыбыз дагы биздин эларалык уюм менен тыгыз байланышта. Ошондой эле мына акыркы 30 жылдын аралыгында Түрксой эларалык уюму Кавказда жашаган биздин бир боор түрк тилиндеги кавказдык
туғандарыбызға көптеген маданият жағынан қолдау көрсетіп, сондай эле ушул чөлкөмдөн чыккан белгилүү адамдардын маарекелерин, чармачыл кечелерин уюштуруп, дайыма байланышта болуп келет. Баалы караушылар, Карашай Шакеш Республиканың 100 жылдығына багышлап, Кобан ноғайларының кадысы Темирбек Ажы Байдаровпан кеңесуімізді береміз. Темирбек Ажы, сен мені дінге қылмыс қылғаның көп жылдар болады. Сен өзің қайдай әйелді өскөсің, сосы дін әрекетшілікке қайтып келгесің. Эм өзіңнің балаларыңды бүгінгі күнді қайтып тәрбие алайсың. Фарида, Аллахтың өмірімен, Надия ағашы Аллахтың өмірімен кейміз көтіремізді. 74-ші жылда бізім Шабадалын Адил халқымыз школына барғанымыз, онында оқыған. 83-ші жылға шүкіл. 83-ші жылда бізім өзі құтылып, Еркен шахарда ұзманда колледж түгеді. ССПТУ үссем деп тұратан еді ұзманда. Училище еді ұнда. Сонда 83-ші жылда сонда түскен мен. 86-ші жылда құтылдым он. Үш жыл оқыдық. 86-ші жылда құтылдым. 87-ші жылда әскерге 87-ші жылда кетіп, 89-ші жылда келдім ондан. Ондан кейінде мында құлықларға шықтым, әнерде құлық өттім, әнерде құлық өттім. 91-ші жылда үйлендім мен. 91-ші жылда үйлендіп, шүкір Аллаһқа, Аллаһ өзіңі сыйласын, балаларын ертуді. 96-ші жылда Ислам институтқа түскен мен, Черкесікте мында Ислам институт имени Абу Ханифа деп сонда оқыған. 5 жыл сонда оқыған. Ондан турасын айтсаң, институтты енді құтылмай тұрып, мен Бастанов Исмаил деп бар еді едік. Исмаил Хаджи Бастанов. Ару адам еді едік. Бек әлемет адам еді. Бек әрекет ететін еді. Ислам жолында, дін жолында. Сол мені мында Шабадалында апендет салды сол мен. Мен Аллахтың өмірімен 24 жыл болды афенді болып тұратаным Шабадалында. Деп, дін қайым неде болсын түгей жоқ, дін кеймен кей жоқ, бан кішкей балалай сол дінге нетіп кейімді, үйде өксөді үйтан өксөді дінді, атам, анам, шүкір Аллахқа иманла демеділер, Аллахтың рахметінде болсындар. Кішкей балалай сол білгенше үйрете танедер, Аллах бір деп үйрете танедер бізді. Кішкей балалай сол тәрбиелай танедер, Низамға үйрете танеді бізді. Яшамыз шүкір Аллахқа, не айтқандай терең етіп айтсаң ұзақ айтасың, деп қысқасынан сөйтіп Аллах айтса. Ашы мені хабарласқанда айттың, сенің қаныңда бізім республикада яшайтын халықтардың көп қанларда қосылған. Әші соның ақында да айтсаң екен. Әші бәнін етіп айтуымда, әрбір адамды екі атай, екі абай болады сату. Амандалда мына орыс айтсаң, прадедушка, прабабушка дейді, ондай әрбір адамды дөртер болады. Мен сол қарт абайларымнан біреуі Ноғай бұн, біреу Шеркеш мүлдеттен, біреу Қарашай мүлдеттен, біреу Абаза мүлдеттен бұн, дәртеу. Үйдегі балалардың анасы Құмық мүлдеттен қарысқан салдайын. Әді өзім Ноғай мән, шүкір Аллахқа. Атам Ноғай, анам Ноғай. Ана мүлдеттілерден де бар, қаным бар. Шүкір Аллахқа. Не айтқандай, адамды қан ярасқыламайды, адам яшауы ярасқылайды. Дұрыс. Сондан себепті, иншаллах, шүкір Аллахқа,
Мында неден айткандай, Куранда да айтынады, ар бир мусулман бир-бирине кардашпы дейин, иншаллах сол кардаштыктан Алла Таала айырмасын ия Алла. Сөйлө болсо рекламадын заманы. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-92-00. Не консервируйте свое здоровье. Сейчас время позаботиться о себе. Лечение катаракты в клинике 3Z – это избавление от катаракты за один день с индивидуальным подбором хрусталика, необходимого именно вам. Запись по телефону 8-800-533-90-82. Ярмарка кожаной белорусской обуви «Марка», а также мужская, женская, верхняя одежда, куртки, ветровки. Только 29 и 30 апреля. Черкесск, улица Горького, 8. Центр предпринимательства. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-92-00. С 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море-2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте vestiprim.ru/фестиваль. Всероссийская государственная телерадиокомпания объявляет прием заявок на участие в телевизионном марафоне фестиваля молодежной патриотической песни «С чего начинается Родина». Вокалисты, хоры, народные коллективы, семейные и профессиональные ансамбли могут прислать свое видео в государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия». Возраст участников от 10 до 35 лет. Лучшие исполнители станут участниками 12-часового телемарафона на платформе «Смотрим.ру» в эфире телеканалов и радиостанций ВГТРК. Если вы молоды, талантливы, любите родную землю и цените песенные традиции большой страны, то нам по пути. Споемте, друзья! А вы знаете, что можете зарегистрировать свой бизнес всего за один день? Так быстро вы можете стать индивидуальным предпринимателем или создать общество с ограниченной ответственностью, с одним владельцем и типовым уставом. Для этого войдите в сервис сайта ФНС России «Государственная онлайн-регистрация бизнеса». Выберите вкладку «Индивидуальные предприниматели» или «Юридические лица» в зависимости от того, что вы планируете регистрировать. На странице государственной регистрации представлена подробная пошаговая информация и примеры. Нажмите кнопку «Зарегистрировать». Для подготовки документов введите необходимую информацию и сервис самостоятельно сформирует заявление в нужном формате. При регистрации ООО выберите подходящий типовой устав и на завершающем этапе нажмите кнопку для формирования решения о создании компании. Дополнительные документы при регистрации ООО прикладывать не нужно. При регистрации ИП к заявлению необходимо приложить сканированную копию паспорта. На завершающем этапе подготовленные документы потребуется подписать квалифицированной электронной подписью. Если у вас ее нет, то вы сможете получить ее в любом аккредитованном удостоверяющем центре. Их полный список вы найдете на сайте Минцифры России. Результаты рассмотрения направленных документов вы получите на электронную почту. Эта информация также будет доступна на странице сервиса при входе в свой профиль. Пользуйтесь! Желаем удачи! Қарануғайдан қайғылы хабар келді. Харьков қаладың янында Тереклі мектеп ауылының яс яшаушысы мотострелоклар бригадасының бас офицері Қайтарби Йолманбетов егітлерші янын берген. Қайтарбиді анасы ялғыз өстірген, кішкейінен алып бұбала оқуға тартылған спортпен кәрлеген. Кадрия атлы орта мектеп тұқтылғаннан соң Қайтарби Йолманбетов Санкт-Петербургта әскершілік артиллерия академиясына түскен. Бойыларда көплеген спорт сынасыларда қатынасып, самбо бойынша Россияның спорт ұстасы болған. Оқуын етінісілі бітіргеннен соң Луга қаласында ерлескен мотострелоклар дивизиясында миномет батареядың бас офицері болып қызмет қылған. Бұл язда Қайтарби тек 23 ясына толаяқ еді. Анасы Альмирадың емге оқларының қайғысын бөлеміз.
Білімлендіру, өрлендіру деген федералық программаның қалыбында Ноғай районының икон халық ем әділ халық мектеплерінде икон ремонт құлықлары барадылар. Сондай әлде икон халық орта мектептің оқушылары ем оқытушылары бір кесек заманға еркін халық ауылының мектебіне көшкінділер. Хабарлайды Рабиат Кулкова. Россия Федерациясының президентінің бұйрығы ман 2026 жылдың соңына дейін білімлендіруді өрлендіру деген федералық программаның қалабында 7300 мектеплерде ремонт құлықларын озғарып, яңы мектеп алатылар яңғыртылын аяқлар, оқытушыларының білімлерін өстіру екілер. Бары зат әлігі заманға келісілі білім тармағын өрлендіруге оңайлы етуге қаратылған. Ремонт құлықлары бардырылған болжалдың арасында оқу йорығын бұзбаға еш ярамайды. Солды да икон халқауының орта мектептің балаларына қоңыса олға келіп, білім алмаға бар амаллар түзілген деп хабарлайды икон халқ орта мектептің басшысы Фатима Унаджова. Со ремонт басланғаннан соң біз мында Алақау ауылына әше мектебіне келдік. Бізді мында қош көрділер, сау болсын, коллектив бек ару еллі бізді еліқтілар. Бізге көтірі бек ару условиялар бізге еттілер. Кабинетлерге көтерімізді сиямыз, бізге алдымызға рас келіп, бізге расписаниямызге де біраз ярдам еттілер. Балаларымызды 4 автобуспан әкелеміз мында, эксер рейс етіп, 240 бала келеді мында бізге Алақау ауылына. Зат айтайымды, оқу процесіміз бұзылмады. Оқуды бұзылмай үшін біраз дерістерімізді қысқарттық, 40 минут өттік урокларымызды, дерістерімізді. Переменаларды 5-10 минут еттік. Сонымен біз неге, расписаниеге сыйдық деп білеміз. Бір затымызды йоймадық. Бар затларымызды етеміз, вне урочкаларды етеміз, кружокларымызды етеміз. Біздің мектепте 515 бала оқиды, 240-ты мында келеміз, 260-ты өзіміздің ауылымызда қалдырғамыз. Олар 2 сменге келеділер. Бізде 2 сменге, құрып 1 смен болып 2 сменге келеміз. Әлбетте, біраз қиынлықларда бар. Өзің яман үйің ару болады деп айтасын, мында да ару бізді кабинетлер, икон, кен кабинетлер, ару условиялар ару, ар кабинетте де бар оборудование, құлық өтпеге тыныш бізге. Но все равно өзің үйіңі кеткін келеді аше, амал йоқ, балалар үшін даяняқ біз, өміз алдымызға қарап, сүйінеміз өзіміз енді алдыда ару ярасық мектепке кірік бізді сүйінеміз. Оқу йорығы болса, 2 мектептің балаларына да оңайлы түзілген. Ертектен алып, еркін халқ орта мектептің балалары үшін дерісілер, үйледен соң, икон халықтың оқушыларына. Февраль айынан алып, біз Алақау школға келеміз. Маға бек ерайды. Ертеңде ехома болақ. 11 сәтте біз автобуспен остановкаға шығамыз. Автобуспен Алақау школға барамыз. Маға бек ерайды. Алақауын балаларыман сыласпайсы, төбелеспейсі? Маға өзім школымда бекер айды, но онда ремонт барады. Сон үшін біз мұнда біраз оқиық бұстай и қатяқ бұстенгі школға. Еркін халқ орта мектептің оқушылары, емоқытушылары болса, қонақбайлықларын көрсетіп, икон халқ мектептің коллективін қош көріп алғанлар. Тезден бізім мектепте білімлендіруді үрлену деген федералық программа кіріп, яңғыртылынар деп сенеміз дейді Еркін халқ орта мектептің етекшісі Мадина Дюрменова. Біз дерістерімізді кемітпедік. Тек 9 сат, ярым сат, 9-ға ярым кіріп бастайтанек оқуды. 8 сәтте басладық. Бір икон переменамызды 5 минутқа кеміттік. Қалған уроклар 5 урок, 6 урок, начальный школымызда 5 урок, икон класстарда 6 урок барды. Сөйтіп барды. Балалар бір-бірімен айқаспайды, солай екі мектептің балалары. Міне 5-ші уроктан соң біздің начальный школа кетеді. Сол заманда бірінші партия икон халықтың балалары келеділер. Солерді айқасқан ерлері болады. Онында біз неттік, келістірдік. Мұнда көп входной есігімізде балалар бек нетпесін деп. Екінші есігіміз бар, запасноидан икон халықтың школы балалары кірділер. Сөйлі бізде 200
58 бала. Эмма қонақлар болып 160 бала келеді икон халықтан. Үйлі асларын, мұне горячей питание деп айтылады, бізім балалары со заманы маналадылар о питаниеді. Тоқтамыстың оқушылары бізде буфет құлық өтеді, со буфетте аладылар. Рабиат Кокова, Мухаммад Ашибоков, соңғы хабарлар. Сөйлігі заманда республикамызда бірінші балалар үшін кинодың соғылуына соңғы әзірленулер барадылар. Ертен бір суын Ноғай районында бұ икон құлық басанмаға қарарланады. Толысынша Алимат Матакаевадың репортажында. Сөйлігі заманда менім артымды Еркен Шахар ауылының маданя түйінде үйренулер басылағанлар. Ертен бір суын бізім республикамызда бірінші кере балалар үшін аталған фильмнің соғылуы басланяқ. Испытание аулам деген атпан республикамыздың Ноғай районында юртымызда бірінші балалар үшін художестволы фильмнің соғылуы яз кинематографистлерге, актерларға, саният тармақтың басқа құлықшыларына бірінші кеспілі майдан болақ. Сөйлігі заманда актерлар мен педагогтар құлық жүргіздерлер. Мы здесь лекции не читаем. Я увидел, допустим, определенное действие. Біз бұнда актерларға оқу білім бермейміз. Бас есап олардың басқалығын көру, оны ашықлау болады. Цветочки и так далее, чтобы роль получилась интересной. Көп қараулардың тамамында бас геройларда белгіленгенлер. Бір күн қалмай олар үйренулерін өтерлер. Шалсамыз, карлейміз. А қайт болян, осы олай. Зураптан, режиссердан зависті. Мен өтірі ойданған да еуғым, киноға снимация термен, не термен деп. Артур звонит етіп, его келіп, сүйт-сүйт айту еді. Мұна дейін адек кино саламыз. Сонда сені көргіміз келеді, қарттың. Келіветінде. Аше, соны... Мен айттым, аше, мен онды актер тұман, артист тұман, қарлайым, қарайым деп. Не тумаш, саглашат сеттін. Сценарияды берді, оқып қарадым, неттім. Онасын сомына пробнилар, нелерді қарадық. Вроде ба, ару яраттылардай көремен. Я в школе увидела объявление на кастинг фильм. Вот пришел, рассказал там о себе. И потом мне вызвали на репетицию. Как ты считаешь, что есть что-то общее между вами? Ну да, есть, мне кажется. Будешь исправляться, будешь язык учить? Буду. Молодец. Манели сұраулардың бірісі ол актерлардың киімлері. Бұзатты эплестірмеге де проектке Уфадан құлықшылар шақырылғанлар. Тут настолько отзывчивые люди, что мы когда начали искать и дали клич, что нам нужна ну, такая вот аульская одежда, ну больше, чтобы это все подходило по атмосфере, что это все такое вот пожившее, своя история есть. Мұнда келгенлей біз әлемлердің бауырмала екенлерін, ярдамаспаға әзір екенлерін сол сәтле сездік. У бабушки есть там сундуки. Мы коммуницируем с оператором. Он тоже смотрит, как бы у меня есть варианты, которые мне прям очень нравятся. Он такой говорит, простите, но это не подходит, потому что есть свои особенности. Камера передает цвет. Фильмнің әзірленуінде шақырылған құлықшылар мен біргесіне ерлі яшаушыларды ортақшылық етерлер. Қайды икон құлық барады. Через день, каждый день селекторный совещание. Кутурзатты уточнят етіп, кутурзатты мерит етіп, кутурзатты настоящий кино қайтып сниматься етілінеді мене профессиональный. Сонды профессиональный киноды Артур бізім ясымыз снимат етеатр. Прямо көтері айтқан-айтқан адамларымыз сау осын, көтерісті қолынан кейін затларын етеділер. Бөтендебек бізім балалар үшін, бізім адетіміз, еліміз, ойтылмасын, көтері затты белгілі болында етіп, со темалар үшін Артур мұна неді мұрат етіп, снимат етеатр. Соғылақ кино бірінші шеретті айқаслар ақында болған үшін мұнда ауыл яшауы мүлеттің ішкі дүниясы әрекеті көрсетілмеге қарарланады. Ауылзат бірінші шеретті атлар ма байланысылы болақ. Соның үшін үйренулер, кино соқпаға әзірленулер неше бір майданларда озадылар. Олардың бірісі ат үстінде үйруге үйрену. Всегда фильмы про детей, а в данном случае еще и соединение с животными, несут за собой кое-какие проблемы, связанные с коммуникацией, во-первых, с животными. Айуаннар мен соғылатаған киноларда өз басқалықлары бар. Сондай ол балалар манда, олар кеспілі актерлар болмағаннан себеп, сөйлесіп білмеге керек. И поверить вот этим вот животным, которые
ну, должны нам помочь. Это какое-то чудо должно произойти. Я так это понимаю. На моем опыте могу сказать, что животные иногда просто спасали и безоговорочно повторяли, если нам нужно будет это сделать. Кино сөгіліға ауыл бұл Қызылтоғай ауылы сайланған. Ерасықлы табиет суретлері, ясыл үлінлік кен майданылар, тау төслер сюжетке бек келіседілер, деп санайдылар фильмнің ұйғынлаушылары. Келесілі үй табылған, қаралды түзетілген әлі бақша айдалып, егін дегілген. Міне, веранда салдық бұлайға, ішін ремонт еттік, тазаладық, неттік, міне, адулеп тұрымыз. Онадан басқа, міне, ауламан да алсамыз. Ярама ектік, отама керек, сон дизатлар көп мұнда. Со сюжетлерге көрі, со затларды мінетіп етілік деген етеміз, ақыртын қолымыздан келіп. Мұна үй Абазов, мұна Харундықы, Мұсадың ұлы, сонадықы. Нау мұнда яшаға ең, науын ватяқ не бұн еді, сондан деп мұна яслар тауып сөйлес көндер сау осын. Бергеніне, соға, мұны келіседі, сүйомкаға деп көп ерден іздеділер, мұны бұл айта болды. Тоғай бек ару ер. Үйдің үші айрым хабар. Мұндағы қазанаяқ, сауытлар, үндіріклер, майшырақлар, ноғая олардан иылғанлар. Была задача сделать дом деда и бабушки. Понятно, что сейчас современные... Бізім алдымызда Абай Манатайдың үйін ярастыру есабы тұратан еді, ама бұлайда біз қиынлықлар мұндар астық. Неге десең сөйлігі есіл әдімлер де әлігі заманға келесілі үйерде тұрадылар. Попадание его в другой мир, решили сделать чуть-чуть ранее вот эту обстановку. Ну, в общем-то, мы нашли, что так оно и есть. Мен біреуден сұрадым. Анау біреуден сұрады, басқа біреуден сұрады. Біреудің үйінде өзінде бар қайдам. Біреудің үйінде мына абайлардан аяқ қалған қайдан білмеймін. Біреудің мына заттар адды құмаштың нелер қалған. Интернетте де объявлениелер салып нетіп, сол заттарды қайдан адамдар жазады. Менде мынадай зат бар, керек болса мен айтамын, картын жібер, қараймын, художникімізге көрсетейін, яраса аламыз. Сөйте-сөйте жидық. Айтамын да, бір үйден бір прицепті толтырып әкелеміз. А бір үйден қайдан мынадай бір кішкене кез ашып барамыз. Сол үшін бірге ма тоқтамандай аняқа жүріп районнан жидық сол жатқарды. Республикамызда сосындай проекттің яшауға ендірілуі президентлік фондтың грантының алу арқалы болады, дейді проекттің етекшісі Артур Найманов. Балапандар лагерь болатанды, болашақ мерзбаеттанды. Сонда яслармен жиылып ойланған ек бір қысқа кино снимайтекте балаларымда бар заманда. И сонда жиылып ойланып, идеяды сонда ойланған ек, сол бейладың үйінде жиылып. Соны басында короткометражный кино етіп, біз сценарий язып, пинчинклерге, нелерге еверіп, сол 19-шы жылдан бері қарлеймыз. 2020-шы жылда бізде на Немен школа кино деп проекті еңгеміз, фонд президентский грантовты сонда сценарный курста яслармен бірге өзімізді оқып, мына сценарийді уже полный метр етіп, полнометражный киноға көбейткеміз. Сценарийден басқа бізде мына школа кино да барады. операторский звукорежиссура, режиссура монтажа параллельно курслар, сонда курста оқытаған яслар, қызлар уже біздемді проекты практикаға келіп, көріп, үйреніп, сұлып аляқлар. Балалар үшін кино ұйғынлаушылардың балауларына көре бір айдан соғылып басланяқ. Биылдың қазан айында оның құлығы соңына келіп, кең экранға шықпаға қарарланады. Алимат Матакаева, Максим Долгов, соңғы хабарлар. Соңынан білдіру бөлігі өз қолын бітірді. Алдыда сізді күнәлі ақында білдіру сақлайды. Яқшылықпен қалыңыз. Бүгін
көкөк айынын 25-инде Карашай Черкес Республикада күн аралас болотлу. Черкес каласында кеше ауа 12 градус, күндүз 21. Ногай районда күн аралас болотлу, кеше ауа 10 градуска дейм, күндүз 22-ге дейм ылынат.